Бибігүл Төлегенова атындағы халықаралық вокалистер конкурсының жеңімпазы анықталды. Бас жүлде Ресейдің Саратов қаласынан келген Светлана Курушева бұйырды. Ал бірінші орында алматылық Дамир Сәдуақасов иеленді. Жалпы соңғы кезеңге 64 қатысушының арасынан 17 адам жолдама алған. Енді бұл байқау жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Халықаралық конкурсқа бірінші рет қатысып тұрмын. Жалпы бұл менің алғашқы тәжірибем. Әрине барлығы үшін байқау ауыр сынақ болды. Бәсекелестер өте мықты. Жоғары бағаға ие, даусы тамаша, талантты әншілер көп болды.